Армысыздар, Қазспорт арнасында The Ring бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонағымыз әуесқойлар арасында Азия чемпионы, қазіргі уақытта кәсіпқой бокста ел намысын қорғап жүрген Бек Нұрмағанбет. Ендеше кейіпкерімізбен жақынырақ танысайық. Бек Нұрмағанбет жалпы боксқа қалай келді? Жалпы 2008 жылы вот Түркістан негізі көп адамдарға киелі болғанын өзімізше бұзық көшеде төбелес деген сияқты. Солай көшеде төбелесе бердік, мектепте төбелесе бердік. Әкеміз күшінде барда рингте бір жерде көрсетіп, қалада көрсете бермей деп спортқа жіберген, бокс үйірмесіне. Оған дейін енді деп басып күрес үйірмесіне қатысқан. Одан кейін 2008 жылы 5-ші желтоқсан күні бокс үйірмесіне жіберді. Менің өзім мектебімде, сыныбымда оқитын 17 бала, 17-те боксқа қатысатын өзі. Бокстан басқа бізде бокс, күрестен басқа спорт жоқ жалпы Түркістанда болған, сондай болған. Оңтүстік Қазақстан облысы кезінде. Кейін облыс болып басқа спорт түрлері ашылды. Содан 5 күннен кейін жасқа қойған менің ағайым. Бар бірінші орын алып бастағам. Алғашқы жетістігім ғой. Алғашқы жетістігім, алғашқы жарысым. Жаттығуға бардым, 5-ші күн, 5 күн жаттығу жасадым да, 6-шы күн жарысқа қойдағай. Ол кезде Түркістанның ішкі біріншілігі ғой, сондай кішкентайларға арналған. Бірінші орын алып, солай бастап кеттім. Одан кейінгісін 2 ай, одан кейін 1 ай, 2 ай кетіп, сөйтіп жекпе-жекке қатысып бокс тасып кете бердім. Сонымен өсіп жүрміз ғой. Содан кейін жастар құрамасына ендің, иә? Жастарға дейін бізде жасөспірімдер бар, сосын жаңағы кадеттер деп айтылады. Кадеттер болды, одан кейін жастар құрамасы болды. Барлық құрамда болдым, толықтай болдым деп айтсам болады. Жасөспірімдер, кадеттер арасында да болдым, жастар арасында да болдым. Бір деңгейден екінші деңгейге өту спортшыға қиын емес па? Қалай болды? Жасөспірімнен кадетке өту басында енді кіші жас кездерде бір 13-14 жас қатты білінеді, разницасы болады, айырмашылығы болады бір жас, 8 жастың. Кейін ересекке 18-ден асып, 18-ге толғаннан кейін, өткеннен кейін бұл ары қарай айырмашылығы жоқ. Ары қарай тәжірибе деп айтады, ары қарай күш деп айтады. Сонысымен айырмашылығы болмаса, ары қарай айырмашылығы жоқ. Ал енді жас кезде жасөспірім, кадеттер кезінде разницасы болады. Енді сенің алғашқы мына жетістігің көпшілікке танытқан сені жастар арасындағы әлем чемпионаты ғой, иә? Білмеймін енді ол жағын мен біреу таниды деп ойламаймын өзім негізі ондай жұлдызбын бір жерге танымал болдым деп ойламаймын. Әйтеуір алдымызға келген қойылған жарыстарды ұттым. Енді ұту керек жарыстар ұтылды енді былай официальный жарыстар дейді ғой. Облыс ұттым, Қазақстанды ұттым, 5 рет ұттым Қазақстан біріншілігіне ересекке дейін. Азия біріншілігін ұттым ересектерді. Жастар арасында әлем чемпионы 2-ші орын алдым. Солай айтылмаса оған дейін жарыстар көп қой. Біреу осыдан таныды деп айта алмаймын. Жоқ, мен айтып жатқаным ана көпшілікке көрсеткен деген ғой, жастар арасында мына. Иә, жастар арасында шығар деп ойлаймын. Мына Бек Нұрмағанбет біздің осындай талантымыз өсіп келе жатыр деген секілді шыққан шығар деп ойлаймын. Енді бірінші мәрте, содан кейін Азия чемпионаты болды, одан кейін енді сатылап сенің карьераң алға қарай жылжи берді ғой жалпы. Иә, иә. Ересектер арасында мына халықаралық деңгейдегі әлем чемпионаты туралы кейін айтамыз, Азия чемпионатына тоқталсам. Жалпы сол турнир қалай өтті? Азия біріншілігі сол кезде біздің тренерский құрам дейді, бапкерлер құрамы айтуынша ең үлкен Азия чемпионаты болған 2019 жылы Тайландта өткен. Жаңағы қатысушылар саны көп болған, жекпе-жектер саны көп болған. Бұған дейін де бұдан кейін де бұлай болмады деп әлі күнге айтып жатады. Ең үлкені, ең қиыны осы Азия болды 2019. Сол кезде біз екі ғана алтап қалдық. Құлахмет. Иә, Тұрсынбай Құлахмет және сен екеуің. Иә, сол кезде ең аз болып қалған сол деп айтады. Мен тренерлер, бапкерлер айтады солай. Енді жарыс 4 жекпе-жекке түстім ол кезде. Кувейт, өзбек, қырғыз, филиппин боксшысы болды. Барлығын ұттым.
жеңді ғой, айтатында үлген бір не болмады ғой. Содан кейін өз қой дейін бітіріп тастайық, бастағаннан кейін әлем чемпионаты Сербиядағы. Енді көпшілік айтады, Бек ұлт құрамамен жаттығуда болған жоқ, ол әлем чемпионатына баруға лайық емес деген секілді әңгімелер болды. Деді, сол негізі біраз жылдан бері, 3-4 жыл көлемінде жеңілмей келдім де, өзімше. Сөйтіп барып жақсы немен барғам, негізі көңіл күймен ұтам деген ниетпен болдым, ешкім ұтылам деп бармайды ғой. Бірақ енді әлем чемпионатына келген кішкене өзімше тоқтап қалдым. Бәрі ренжіп кетті, не үшін барасың деп өз өзіме сөйтіп. Ештеңе айтпай кішкене уақыт өткеннен кейін өз өзіме келдім ары қарай. Ондай сөйтсем адам жылы айта береді екен, барлық чемпиондар үлкендердің айтуы бойынша ондай ондай болып тұрады деп ары қарай жете береміз деп жұмысымызды жасап. Сербиядағы жарысқа енді лайық болмасам апармайтын шығар деп ойлаймын. Өйткені сен барасың деп маған бөлек айтқан жоқ, жеке шақырып айтқан жоқ. Барлық команданың көзінше спарринг шешеді деді. Спарринг шешсе енді ешкім армандамайды әлем чемпионатына. Сағындық Тоғанбай мен, иә, қателеспесем. Сағындық Тоғанбай болды. Сонымен спарринг өткіздіңдер, сол жерде жеңімпаз баратын болды, иә? Иә, сол кезде жеңімпаз баратын болды деп айтылды бізге. Болды дедім, барсақ барамын мен, өзім күшімді көрейін барып. Спаррингте өзі лайық болсам алып кетерім, ерге лайық болмасам тастайтын істеймін, не болады басқа деді. Бардым мен спаррингте, ұрған болып тұрмын ғой, жаңа мерге барып әлем чемпионатына барған болсам. Сөйтіп алып кетті ары қарай. Енді мен жаңағы әлем чемпионатында бірінші бой ұштым ғой. Иә. Жалпы 86 деген салмақта болдым ғой. Иә. Бұл сен үшін жаңа салмақ қой. Жаңа салмақ болғанда ол салмақ вообще ойнамаған. Иә, иә, сол жағы. Әуесқой бокста мен 81 килода болатынмын. Кәсіпқой бокста кішкене салмақты қуат, себебі 76-да әуесқой кәсіпқой бокста таразға бір ақ рет түсесің. Иә. Әуесқой бокста таразға әр бір рет түсесің. Сол жағынан разницасы болды. Сөйттім де, бойдан кейін, соңғы жекпе-жектен кейін мен даже көп демалмадым. 10 күн ба, 5 күн ба ауылда жүрген кезде маған хабар берді, осындай чемпионат мерге осы іріктеу болып жатыр, кәсіпқойлар шақырып жатыр, барасың ба деп. Барамын, барамын, күшімді көремін, тағы да ұзақ барсам барамын дедім. Бірақ салмағым әлі жетіп үлгермедім, жаңағы толысып үлгермедім ғой, сөздің ашығы былай. Жинап үлгермедім. Иә, жинап үлгермедім. Енді ол айтыла бергеннен кейін себеп қой, атмаска дейміз сондай ғой, ұят болады айта берген. Енді күшім жетпеді деп мойындаймын, бұл 86 ол кезде шынымен күшім жетпей қалды. Қазақстанның баласына жеткенімен сыртқың баласына жетпейді екен. Осы себеп болды. Иә, осы себеп деп айтамын, болды күшім жетпеді деп айтамын да. Енді күшім жетпейді екен деп мен әлсіз екенмін демеймін. Бір кездесеміз әлі. Болды жас бала, өзіміз сияқты. Кәсіпқой бокста дейсің ғой. Е, бір жерде кездесеміз, кәсіпқой болса, кәсіпқой болса, болса, болса. Жігітпіз ғой, бір жерде кездесеміз деп жүрміз. Себебі болса, мен әлем чемпионаты туралы айтатын болсам. Осылай болған. Бір кісідей ұлттық құрамада болдың, барлық кезеңдерден өттің, осы ұлттық құрамада әділетсіздікпен кездескен кездерің болды ма? Қиянат жасалған сенің карьераңа? Жалпы ма? Иә. Жалпы болды, сол себепті де кеттім ғой. Қай жерде соны біздің көрермендерге айтып отырсаң? Ол негізі айтатын нәрсені айтып кетті нәрсе ма? Жоқ, біз біреуді жамандап, біреуді даттағымыз келмейді. Енді сондай, енді кішкене денсаушылығыма байланысты сондай нәрселер болды. Бек бұл әуесқой бокста тартпайды, оны шығарыңдар құрамадан деген секілді, иә? Иә. Қай жылдар шамамен? Сол азияның алды, сондай әңгімелер болды, өзім көрдім, кішкене реніштерім де болды. Біз жігітпіз ғой, көрерміз дедім, ары қарай кете береміз дедім. Былай енді орысшасын ачып айтады дей ма, солай болды ғой, сосын ренжіп қалдым ғой. Көңілің қалғанымен бәрібір құрама шақырған кезде келесің ғой. Мен просто жігіттігімді дәлелдеймін, мықтылығымды дәлелдеймін, болды деймін, басқа біреуге ренжіп ренжігеннен кейін ол жаққа бармай қоямын деген жоқпын. Сұрақ жауап, мен саған сұрақ қоямын, екі жауап нұсқасы ұсынамын, біреуін таңда. Қай елдің кәсіпқой боксшылары мықты, Америка әлде Қазақстан? Мен по факту келсек Америка ғой. Қай елдің әуесқой боксшылары мықты, Қазақстан әлде Өзбекстан? Қазақстан. Неге? Себебі баяғыда мықты болды бұрында, қазір де солай, кішкене саясаттың араласып кетіпті. Өзбектер қазақтар екеуі екі жақ тұр ғой қазір, біреуі бірде, біреуі екіде, біреуі үште.
top üçlükте тұрған қарағанды. Қай елдің бокс стилі мықты, қазақтың әлде Мексиканың кәсіпқой бокста? Стилі мықты? Иә. Стилі мықты болса, әркім әрқалай шығар. Кімге қай стилін ұнайды, сол стилін атады ғой. А саған шы қазақ әлде Мексика? Мен қазақ ұнайды. Геннадий Головкин әлде Жәнібек Әлімханұлы? Қазір Жәнібек. Неге? Өзі кішкентайымнан көрмедім Жәнібек ағамыз. Бокс осы, осы деп қарап жүргем. Өстім, жеттім, боксының қасына да жеттім, таяғын да жедім. Одарын да алдым, осы боксы мағын, Жәнібек. Мұхаммед Али немесе Майк Тайсон, қайсысы мықты? Мұхаммед Али. Неге? Исламға сіңірген несі бар, саясат қарласқан, қара нәсілдер, көп көмектескен жек кісі бар, сол үшін атақты боксы. Канело әлде Головкин? Қазақ болып. Головкин демесек, Канело қазір жақын болып кетті. Қайсысы мықты сонымен? Мықты? Иә. Екеуін біреуін мықты деп бөле алмаймын, бірақ Гена өзінің жасарын жасап атағын шығарып берді Қазақстан. Ол кісі рахмет, көп кеткен Америкада жүр, кішкентай баладан үлкендерге таниды. Канело енді ол да өзі үлкен спортсмен ғой, екеуі де ең үлкен мега жұлдыздар ғой. Таңдауың мен Гена қазақ үшін, қазақтың туы үшін, қазақ елі үшін. Ұлттық құраманың қай бапкері мықты, Мырзағали Айтжанов әлде Қайрат Сәтжанов? Енді Мырзағали ағамыз 9 жыл отырды ғой қызметте, мықтылығы содан шығар деп ойлаймын. Енді Қайрат ағай өте мықты кісі, ол кісі өткен жастар арасында да жасөспірімдер арасында да болған жоқ кісі, өте мықты кісі. Енді қызметімен Мырзағай өзім ағайым болды. Мырзағали Айтжанов мықты. Соңғысы Ахмет Керімжанов әлде Қанат Орақбаев? Бірінші тренерім 10 жыл бірге жұмыс жасасқан Ахмет ағайым ғой. Қанат ағаймен енді осы 2 жылдан бері жұмыс жасасып отырмыз. Мен таңдасам Ахмет ағай. Бек, әңгімемізді жалғастырайық. Сын түзелмей, мін түзелмейді. Сынды қалай қабылдайсыңдар? Сын деген енді шынымен сенің бойыңда бар нәрсе, мен қатеңді айтып жатса, сынды спокойно қабылдаймыз ғой. Иә, дұрыс айтып жатыр. Ұрысатын ағайларымыз қанша, боксқа түсінетіндер бар, ағаларымыз бар, үлкендер алдын қолын жұмыс жасамады, артын қолын жұмыс жасамады. Енді бокс терминімен айтып түсіндіріп жатса түсінесің. Енді бір жағдай болды сондай. Осылай менің неме жазған әлем чемпионаты Сербияда өткен жарысқа. Сен неше болу үшін бардың ба деп өзіме жекеме жазыпты. Комментарий түсіне жыным келді, мешок бұл таяқ жегім келді, сосын бардым дедім. Сөйтсем оның астына біреу жазған, тіліңмен жаңа сүйеніп қалған бала екенсің, сын көтере алмайсың, сен ұзаққа бармайсың, сен бірдеңе бірдеңе деп жазған енді. Сондайларға жыным келеді, енді сын айтылып жатса түсінемін дедім, бірақ мен мазақ қылып тұр ғой деймін, адам өзі кішкене нервничать тұрады ғой, ашуланып жүрген кезде ұтылып қалдым деп өзін жерге ұрып жүрген кезде одан сондай сөздер жазғаннан кейін спортсмендердің эмоциясы шығып кетеді ғой. Спортсмендің эмоциясы шығу деген жалпы қауіпті ғой. 2020 жылы иә сен түбегейлі кәсіпқой боксқа ауысамын деп шештің, неге? 2020 жылы енді пандемия кезі болды ғой. 2019 әлем чемпионаты Бекзат бауырымыз досым чемпион болып келді. Одан кейін енді белгілі ғой, Азия чемпионы, әлем чемпионы кім барады деген, әлем чемпионы баратыны. Оған ешқандай қарсылық онда не болған жоқ менде. Түсінікті нәрсе, мен жарақатпен бара алмадым, ол барды, чемпион болды, ары қарай енді оның бағы ашылады. Сосын лицензияның турнирі болады, сол турнирге ол лицензия алды. Оған дейін мен жүргем, олимпиаданы 2021-ге қалдырды пандемияның кесірімен. Солай жүре тұрдым, жаңағыдай лицензия, екінші лицензия, үшінші лицензия болып қалса барамын деген ниетпен. Сөйтіп бірінші лицензия алғаннан кейін белгілі болып лицензия именной деді ғой. Белгілі бір адам барады бұл. Енді Бекзат алғаннан кейін енді ары қарай күтудің қажеті жоқ шығар дедім. Ол тағы бір 4 жыл күтетін болсаң, келесі олимпиадан күтетін болсаң, қандай ауруың шығады, қандай жарақат аласың білмейсің ғой. Сол үшін жастығын пайдаланайын да ертерек кетейін, ертерек бірдеңе үйренейін деп кеткен себебім негізі.
Америкага баргандан кийин бирден топ өтүп, кәсипой бокстун каймагы болуп жүргөн Сауль Канело Альварестин залына келдиңдер, э? Ие, биз арнай чакыртылды. Бардык, боксун каймагы эмес, ал мега жылдыз го, бүкүл бокстун бетке турган адам болуп тургу, эми бүкүл алем сол кыси менен карап көрүп жүргөндөн кийин кызы да кызык болуп барып бизге оган көмөктөшкөн Сүлеймен промоторлук компаниясынын башчылыгына осындай жагдай жасап, осындай мүмкүндүк берип жаткан агабыз Ибрагим Агдырашев. Бир кисиге көпө, бир кисиге ага болот, ал киси сол кисиге рахмат айтам биринчи жер. Энди биринчи алладан кийинки. Сол кисилердин себеби менен сол кисилерди көрдүк, араласак алатын тажрыйбелер көп, алатын опыттар көп ана кисилерден. Канелонун өзүнөн онун психологиясы, онун бокс асуу стили жалпы сол жагын алатын таң калат нерселер көп. Ар барган сайын күндө ар нерсе түшүнүп атырбыз го. Булай булай экен деп. Канат Оракбаев бапкер менен бардыңдар, ар жакта Эдди Рейносу күтүп алды, э? Кайсы көпкө көбүрөөк көңүл бөлдү, кай маман менен жекпе-жекке дайындалдыңдар? Энди мына казактар келди экен деп мексиканцтер күтүп аткан эч ким жок бул жерде. Ойбой Рейносу казактар келди экен деп баары несин көрсөтүп жатат деп ойлобойм. Бирок казак болгондон кийин баурмашыбыз, өзүбүз агабыз болуп кетип бирге жатып, бирге жүргөндөн кийин, тамак ичип жүргөндөн кийин Канат агабыз көп айтат го бизге баарынан. Өзүнүн айтканы өзү кезинде өтө атактуу болчу болуп техника, тактика жөнүндө мыкты болуп сол кишини үйрөтүп бизге айтып көп нерсе. Кәсіпқой бокста өткізген 8 кездесуіңнің ең қиыны қайсысы болды? 8 кездесудің ең қиыны Новосибирск қаласында өткен жекпе-жек болды. Мен пандемия, коронавирус жағдайында ауырып, барлық сол кезде ауырып кетті ғой. Сол кезде сол бойға солай дайындалып, салмақ қуып, аз күнде қатты дайындалғанмын. Сол өте ауыр болған, бірақ бойда 8 раунд бітті. Нокаут ештеңе жоспарлаған жоқпыз. Бирок бойду аман эсен өткөздүк. Ауырып калганым бар, салмак кубу бар. Сонун катты ауыр болгон сол деп айтам. Соңку жекпе жегиң калай өттү Мексикадагы? Соңку жекпе жегин сиздерге калай түшүндүрсөм экен, соңку жекпе жек энди бизде казак жанкүйөрлөрү көбүнесе сразу мыкты менен чыкканды каалайт го. Бирден ананы урсаң бир эле мынаны урсаң деп, бирок ондой возможность сага эч ким бермейт мүмкүндүктү. Америкага сен казагы кезинде мына соперникти берейик, мына каршыласты берейик деп мыкты соперниктер сен менен чыкпайт да, сени таанымайт да, бул жак таанытуу максатында осылай калайча рекорду төмөндөйт, рейтинг жыйнап үчүн дейт, жанагы биликтүүлүгүңдү, окутуңду чыңдоо үчүн осундай каршыластар берип, эми аса мыкты каршылас деп айтпайм, бирок эми дайындалдык, аса мыкты каршыластарга дайындалып жатырбыз негизи. Осылай осылай келеди экен, профилиң жанагы кәсіпқой бокстун фишкасы дейм, фишкасы осылай экен. Эгер сенин мүмкүндүгүңде болсо, э, сенин колуңда болсо деп айтайынчы, э, кәсіпқой бокста нени өзгертетин эдиң? Кәсіпқой бокста? Ия. Энди казак болуп карасам көп нерсени өзгөртүүгө болот го. Мисалы кыздар чыгат, андай ашык жана ичимдик деген нерселер бар го, мен бокс көрүп атам. Ал эми башка элдин көзү менен карасам ага баары бир. Ал эгер сен АИБА президенти болсоң әуесқой бокста не өзгертетин эдиң? Әуесқой бокста компьютер го, компьютер өзгертет, ана эсептөө неси бар го, курулгусу дейди го. Ия, опай эсептөө. Сокко тийген кезде эсептейтин врач өзү жана сону көзгө көрсөтүп койдум. Бокстун касында энди карап жүргөндөн кийин әңгімелер естисиң, э, мынау жекпе жек сатылып кетипті, мынаған беріпті, бұра тартыпты деп, жалпы өз карьераңда сондай сәттер болды ма? Жалпы мен көп естігенде спортсмендерден, мысалы боксшылардан, спортшылардан естіген емеспін. Мен бойымды сатып жібердім, мен бойымды сатып алдым дегенді естімеппін, даже көрмеппін да ондайды. Бірақ білмеймін, адам сатып жібере салу, өзінің арын сатып жібере салу деген ұят қой, жеңіс сатып жібере салу деген. Сонда мен мысалы сенбеймін ондай нерсеге. Енді жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды. Енді өзің де естіген шығарсың. Мынандай жағдайларды естігемін да, мысалы екі жігіт бокс асып жатса, біреудің жеңгенін қалап судьялар кішкене кедергі келтіріп отырады. Мысалы мен сізді ұрып жатсам, сіз ұту керек болсаңыз мен тоқтат ажыратып ескерту беріп ұрғызбауға мүмкін, ал сіз ұрып жатсаңыз ажыратпауы мүмкін да.
сондай нәрселерін көрген мен бақша. Алан алып сатып мәр деп базар емес қой енді ол жалпы. Білмеймін ол жағына сатып сенбеймін ондайға. Sen kasıpoy boksta yendi kele jatsın ya mı? Buyursa bastadın 8 jekpe-jek var. Kay belbeude iyilengin geledi. Ekinci orta salmakta endi öner körsetesin sen. 76'da 200 degen salmakta boksozum. Kay belbe boğanda endi boksta belgili 4 ataqtı belbe var. Onun bär arma o kaysın alsan da. Endi alem çempionunun atağı var bu. Қайсына болса біріне жетсек те мен арманым сол мына именно мынау лауысы деп айта алмаймын. Чемпион мира болсам арманым сол. Бек алтындай уақытыңды бөліп бізге келіп сұхбат бергеніңе рахмет. Алғысымыз шексіз. Алдағы уақытта саған тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет.